Bugün bizim stüdyamızda arnayı fitness jattıktırışını şakırdı. Apta basında sergek jürek dep tağı jattığı jasap alganımız dırış şıkar. Endişe ortağa men bizim bugünkü fitness jattıktırışımız Serik Bambayev Mırzanı şakırayı. Hoş geldiniz. Alaysınlar. Kere jatkan jağajınız ben. Ya kереме жаңа жылыңызбен сізді де құттықтаймыз. Енді таңғы жаттығу деп жатырмыз жалпы осы. Сұрайын дегенім, ас үйде тұрғаннан кейін таңғы жаттығудың алдында тойып тамақтануға бола ма? Одан да кішкене су ішуге болады, бірақ толық тамақ жеген болмайды. Дұрыс емес. Су ішіп жаттығуға кіріскен дұрыс, иә. Біз де енді су ішіп тамақтану бүлгермедік. Ендіше ортаға шығып жаттығуларымызды жасайық, иә. Жасайық, жасайық, күшті. Иә. Неден бастаймыз таңғы жаттығуды? Ең қарапайым жаттығуларды көрсетсеңіз, айтсаңыз. Толық денемізді қозғайтын жаттығуларды жасаймыз. Менен қайталаңыз. Қайталайын. Қайталайын. Бұрыламыз солға. Оңға. Белім қырт-қырт деді. Әр қозғалысты көрермендер бізбен жасаңыздар. Әр дене шынықтырудың. Азанда ұйқымыздан оянып, бір шыны су ішкен деген осы жаттығу жасауға болады ғой? Иә. Жеңіл жаттығулар қымбатты көрермендер. Қанша реттен қайталау керек бұны? Осы әр қозғалды 20 рет жасасақ болады. 20 рет жасасақ болады. Біз 10 реттен қайтар екен, бізді тікелей эфир болғандықтан. Уақыт жетпей қалмасын. Келесі жаттығуға көшейік. Былай жаса. Келесі жаттығу. Тамаша. Бұны да 20 реттен бе? Келесі жаттығу. Аяқпен қолдарымызды былай көтереміз. Қарама қарсы болу керек, иә? Қарама қарсы болу керек. Қымбатты көрермендер, бізбен жасаңыздар, ерінбеңіздер, шаршамаңыздар. Ой деп көріп отқан боларсыздар, бірақ дегенмен де бір 3 минуттарыңызды қиып жасап алсаңыздар, күндеріңізде спортсмен сияқты жүретін боласыздар. Иә, негізі енді биік өкшелі аяқ киім жасамаған дұрыс негізі. Арнайы спорт аяқ киген дұрыс. Маған сәл-сәл ыңғайсыз болып тұр дегенмен. Ештеңе жасамаймын, мен келесі жаттығуымыз. Бұл негізі бәрі ағзаны оятып, кішігірім не қылады ғой, Серік мырза? Иә, әрине. Қай қай жерге пайдалы, соны да түсіндіріп кетсеңіз. Барлық денемізді қозғаймыз ғой, сондықтан барлық денеге пайдалы. Күшті жауап, рахмет. Асыға былай. Өзіңіз енді күнде жатсасыз болсын. Енді бұны істеу қиын ау, ә? Кішігірім растяжка деп жатамыз. Асыға толық қозғауға керек емес. Кішігірім, ә? Майыс қанша? Бұны да 20 рет қайталайды көрермен, иә? Біз қазір 10 реттен жасап жатырмыз. Ал енді келесі жаттығу приседание. Тұрамыз да тұрамыз сізге. Маған енді сәл ыңғайсыз дегенмен. Жоқ, неге мына қолды былай жасау керек? Әлде былай бола ма? Бұл бұрын бала кезде дұрыс жасағанда қалай ыңғайлы солай өзі. Әркім өзіне қалай жасайды, иә? Дене шынықтыру саласында былай жасау. Белге қойса қиынырақ секілді, иә? Шартылай отыруымыз керек қой негізінде? Толық отыра алсаңыз, толық отыруға болады. Мен отырсам тұра алмай қалады сияқты. Иә. Тамаша, күшті. Бұл енді аяғымыз. Биге ұқсайды екен енді. Ролик конькимен неткен сияқты ғой. Бұрын анау қозғаған сияқты. Серік, сіз де көрген боларсыз бұрын анау. Барана ә дейтін кино болушы еді, осылай. Иә, тура солай. Сондағы актер ұқсайсыз, сіз байқайсыз ба? Байқамаппын. Конки тепкендей боласыздар, қымбат көрермендер. Осыны жасайық. Иә, дем бұл жерде өте маңызды расымен де. Иә, сынып қалған сияқтымын, байқаңыз. Бірден алып алайық. Шаршап кеттім шынымен де, бір сәл ғана қимылдадық дегенмен қазір мен шаршап тұрмын. Иә, енді мойынға міндетті түрде жаттығу жасау керек қой. Мойынға? Мойынды кішкене кеңседе отыратын адамдар анау болады, бір орында жұмыс жасайды. Мойынды кішкене былай тартып алуға болады, оңға былай ұстап демалыңыз. Бірақ қолдарымызбен басамыз басымызды. Ең оңай осы жаттығу екен, қымбат көрермендер. Істеңіз жасаңыз. Тартылу деген, иә. Ең оңай. Бұл да оңай емес, бауыржан. Солға. Тағы бір рет. Неше секунд ұстап тұру керек? 30 секунд. Бәрекелді, 30 секунд ұстап. Бірақ біз 30 секунд ұстамаймыз. Сіздер